Біз ғаламды бір үлкен жарылыстан басталған деп білеміз. Бірақ ең үлкен сұрақ сол күйі қалады. Үлкен жарылыстың алдында не болды? Ғалам неге және неден пайда болды? Кей ғалымдардың айтуынша жауабы күтпеген жерден табылады дейді. Ғалам ештеңеден емес, кванттық вакуумнан пайда болды. Қарапайым тілмен айтқанда, вакуум бұл бос кеңістік емес, ол энергиямен толы микроскопиялық деңгейде үздіксіз қайнап тұрған орта. Онда бөлшектер мен антибөлшектер бір сәтке пайда болып, қайта жойылып жатады. Міне осы құбылысты вакуумдық тербелістер дейді. Кванттық физика бойынша вакуум табиғаттың ең төменгі энергия күйі. Бірақ ең төменгі деген мүлде нөл деген сөз емес, онда кішкентай энергия тірілдері флуктуациялар бар. Ал сол флуктуацияның бірінде ғаламның өзі жаралуы мүмкін болған. Қалай дейсіз бе? Егер вакуумдағы энергияның кішкентай бөлігі тұрақсыздыққа ұшыраса, ол кеңістік пен уақыттың ұрығын тудыра алады. Бұл нүкте кеңейіп, өзімен бірге материя мен энергияны алып шыққан. Дәл сол біз үлкен жарылыс деп атайтын сәт. Бірақ бір қызығы, бұл жерде жаратушы күш міндетті түрде болмауы мүмкін. Физика заңдары өздігінен жаңа кеңістік пен уақыттың тудыра алады. Сонда ғалам физикалық заңдардың ішінде туып шыққан болады. Қазірдің өзінде кванттық космология бұл идеяны зерттеп жатыр. Хокинг пен Краус секілді ғалымдар ғалам нөлдік энергиядан пайда болуы мүмкін, өйткені гравитациялық энергия мен материя энергиясы бірін-бірі теңестіреді дейді. Яғни ғаламның жалпы энергиясы нөлге тең, бірақ сол нөлдің ішінде барлығымыз өмір сүріп жатырмыз. Осыдан барып сұрақ туады, бәлкім ештеңе дегеніміздің өзі нағыз бәрінің бастауы шығар. Мүмкін ғалам бізге көрінбейтін заңдылықтардың ішінен өздігінен туып, әлі де кеңейіп жатқан болар. Ғылым бұл сұраққа әлі нақты жауап таппады, бірақ бір нәрсе анық, ғалам біз ойлағаннан да күрделі және таңғаларлық. Бәлкім болашақта біз ештеңемен бәрі ұғымының айырмасын мүлде басқа көзбен түсінерміз. Бәлкім біздің ғалам вакуумдағы бір ғана кванттық дем, бірақ дәл сол дем мәңгіліктің басы болды.